ала алмайды олар сенің жаныңды. Қорқытса да тартып алып барыңды. Ең бастысы сен адал бол өзіңе, мұқият бол, сақтап жүргін арыңды. Білімді бол, талпын істеп көруге, ерінбегін болсын еңбек төріңде. Қанағат қыл алдыңдағы асыңа, тек адалдық болсын сенің мөріңде. Зұлым деген оңай істі жамылат, бірақ іші терең батпақ қиянат. Жылы сөзбен көмкереді алайда, бірақ рет көр, нең кетеді, жарай ма? Тырысса да мың айналып толғанып, арамдықтың арты біреу, ол табыт. Тірі өлік болып жүрген қаншама, арын сатып, жанын сатып қиналып. Ақша деген арам емес, береке, Құдай берген ырысың мен несібе. Десе дағы алдап тапқан ақшаңнан, бақыт пенен тыныштықты сен күтпе. Келеді ақша, әділдікті бастасаң, адалдықпен еңбекті сен жақтасаң. Адамдықтан безген мынау әлемде, арамдықты аластатып даттасаң. Ірі жүргін, сөзбен істі айырма, әңгімені әңгімемен қайырма. Іс жүзінде еңбек етіп тер төгіп, өтірікті қалдырғын сен жайына. Өлшенбейді бақыт деген байлықпен, алтын, күміс, әшекеймен жақұтпен. Бақыт деген ол еркіндік, һәм теңдік. Бақыт деген жарың, балаң, апа-әкең. Бақыт деген тыныш ұйқың, бірлігің. Адаласың, сүйген ісің, тірлігің. Бақыт деген достық пенен махаббат, биік рух пен халқың құрған салтанат. Бақыт деген жетімдіктің жоқтығы, бақыт деген көңіліңнің тоқтығы. Бақыт деген қысқа ғана ғұмырды, әділдіктің етсең биік шоқтығы. Бақыт деген сарқылмайтын қазына, мөлдір бұлақ, алтын сандық, асыл ән. Таусып айту мүмкін емес бақытты, бақыт деген маңдайыңа жазылған. Жазылғаннан маңдайыңа бас тартпа, бос сөйлеме, ісіп-пісіп тасыма. Шалып, жаншып, алдап, арбап біреуді, арамдықты қотырыңдай қасыма. Бірлік керек, әділдік пен адалдық, шаршадық қой, алдау, арбау, надандық. Шындық керек, мейірім мен шапағат, қолдау, қорғау, түсіністік, махаббат. Айту оңай дегендерді түсінем, жылап алып терең бірақ күрсінем. Не десе де айта берем бәрібір, жүрек үнім, әрекетім, ісім, ем. Емделеміз, айығамыз бұл дерттен. Айтса дағы бос әуре бұл мың жерден. Айту парыз, куә болсаң арамға, өтірік, өсек, зұлымдық пен наданға. Өмір берді, қысқа мейлі ғұмырлы, әңгімемді тәмамдайын тұшымды. Терең ойла, болашағың қолыңда, әділ болған әлде қайда ұтымды.